Шахарымызда бейбіт мақсатта шерулер ұйымдастыру және өткізу тәртібі туралы заң жобасын талқылауға арналған жиын өтті. Мәселен, бұдан былай шараны өткізу үшін тек билікті хабардар ету жеткілікті. Тіпті бейбіт жиындарға кәмелеттік жасқа толмағандар да қатысады. Басқосуға ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев та қатысты. Бейбіт мақсаттағы жиындар ұйымдастыру және өткізу туралы заң жобасы бұған дейін бірнеше рет талқыланса да ұсыныс көп. Бүгінгі кездесуге мемлекеттік органдардың басшылары, қоғам белсенділері, саясаттанушылар, заңгерлер мен журналистер де қатысып өз ойларын ортаға салды. Олар Қазақстан сияқты зайырлы мемлекет үшін бейбітшілік пен тұрақтылық маңызды екенін атап өтті. Десе де ел ішінде өз ойын еркін жеткізіп, шеру мен пикетке шыққан халықтың ұсыныс пікірлері аяқсыз қалмауы тиіс. Митингіге шығу, өзінің наразылығын білдіру, әрбір қазақстандық, әрбір азаматтың өзінің жеке құқығы. Сондықтан біз енді менің бүгінгі айтар ойымды, айтқан ойымды, сол енді жалпы халық үніне құлақ асатын мемлекет бар жерде митингілердің қатары өзіне өзі азайды деп есептеймін. Президенттің айтып атқан мына бір сөзі бар, яғни тыңдайтын мемлекет, тыңдай білетін мемлекет, яғни ұлттық қоғам құрылды. Сол ұлттық қоғамға осының бәрін айтып жіберсе болады ғой, мысалы. Баяғы қарқаралы петициясы сияқты 1905 жылғы. Не керек, не өзгермей жатыр, нені талап етеміз? Соның бәрін бейбіт түрде заң менен конституцияның негізінде ережеге сүйене отырып солай жазу керек, жіберу керек. Жаңа заң бейбіт жиын өткізудің барлық аймаққа бірыңғай ережесін міндеттейді. Сосын бейбіт жиналыс, митинг, пикет, демонстрация, шеру сияқты ұғымдардың аражігін ажыратып береді. Сондай құжатта жиынды ұйымдастырушылардың, оған қатысушылардың және оқиға орнында жұмыс істейтін журналистердің құқықтары мен міндеттері көрсетілген. Бейбіт жиынды өткізу тәртібі де қамтылған. Заңнамаға бейбіт жиналыстардың базалық қағидаттарын енгізу. Заң жобасына түсінік аппаратын енгізу. Бұл өте маңызды шаруа етінді. Бұрынғы заңда бұның бәрі көрсетілмеген болады. Ұйымдастырушыға бейбіт жиналысты өткізу көмек көрсетті. Осылардың бәрі енді осы заңнамаға енгізіліп жатыр. Сондай қатысушы ұғымынан жас шектеуі алынып тасталды. Осылайша 18 жасқа толмағандар да митингке қатыса алады. Детям до 18 лет предоставлено право участвовать в мирных. 18 жасқа дейінгі балаларға бейбіт жиналысқа қатысу құқығы беріледі. Конвенциямен заңға сәйкес ерікті негізде. 128-ші бапқа сәйкес жауапкершілік қарастырылғанын да атап өткен жөн. Енді митингті бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру тәртібі туралы заңнаманы бұзған үшін бірнеше рет әкімшілік жазаға тартылған азамат ұйымдастыра алады. Сонымен қатар бейбіт жиналысқа келушілер саны артып кеткен жағдайда жиналысты тоқтату керек деген міндеттеме де алынып тасталды. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.